Ал дәл қазір біз шымылдықты жабамыз. Шымылдық жабылды. Өте қуаныштымыз. Ал? Диана ханым, шымылдық жабылды ғой енді. Жана үлгірмей қалдым да сұрап. Может, ол Ақтөреге кеп қалу мүмкін ғой. Ақтөрең нақты сенің бір талаптарың бар ма өзі? Құдай-ай, айгүлекке қызық екен, айтыңызшы ал енді Ақтөре. Нақты талаптар ма? Адам ғой енді, адам келеді. Айтып отырмын ғой, Диана ханым, қарапайым. Қарапайым. Ұнатудан қорқамыз енді қазір. Ауданда тұратын. Аха, мен анам сияқты болсыншы. Анаңыз қандай сіздің? Айгүлек сияқты анам негізі. Айгүлекке арнайы сұраш деп айтқан сияқсыз, мен сені мақтаймын, ал сен менен осыны сұра дегендей. Сұраш емес. Неге мен енді біз енді средний ростағы балаларымыз ғой енді. Енді высокий ростағы келсе, баламыз кішкене нормальный болады деген. А, ұрпақ ірілету мақсатында. Иә. Ұрпақ қой. Жақсы олай болса, қарапайым қыздарды іздейміз. Бойы сәл ұзын болу керек Ақтөреден, иә? Сәл емес, 1.75 келдің ғой. Диана ханым, ол кейін түсет қыздар негізі. Үйленгеннен кейін. Сіз жүк көтергісіп қояйын деп тұрсыз ба, бойы отыратындай? Жоқ. Штанга. Өзі бір бала босанғаннан кейін өзі жайлап қыздар шөге береді екен. Солай көріп жүр ғой негізі. Бала көтеру де оңай емес қой негізі. Сіз бір бала көтерген адам сияқты айтып отырсыз ғой. Жоқ, бала көтерген жеңгелеріміз бар, көреміз ғой, қиналып жүреді ғой. Әрине, қалжың. Артқа отырамайды, бүйтамайды, соның бәрі влияет ететін шығар. Диана ханым. Сәкен аға. Бір айтып жіберсем. Әрине. Жаңа Нұрсұлтан айтып жатыр да, ұялам дейді да өткенге, ажырасқанға. Енді мынау адам баласы күніге өзінің бақытын ұрлайды екен. Сол бақыт ұрлайтын бір себебі өткенге өкіну екен. Өткенге ешқашан өкінуге болмайды екен. Өте дұрыс. Өткені ол біріншіден Алла Тағаланың болғанымен істелген нәрсе. Тағдырдың жазғаны. Yeah. Сосын екіншіден оны өкінгенімен бәрі біз оны өзгерте алмаймыз. Иә. Yeah. Сондықтан ешқашан ол тек қана бізге сабақ ретінде болашаққа керек нәрсе. Өте дұрыс. Иә. Yeah. Ана бақыт дейді неден тұрады дейді? 10 рет бақытсыздықтан барып, 11-ші рет бақыт сонда ғана жетеді дейді. Сондықтан біз өмірді қалай қабылдауымыз керек? Ағында, қарасында бәрін қабылдауымыз керек. Содан сабақ шығаруымыз керек. Иә. Сол айтайын дегенім осы. Өте дұрыс. Диана ханым, стилін көрдіңіз бе? Өте керемет екен, иә. Негізі білмеймін, келісіп киген ба, немесе ұйқастық ба, білмеймін. Енді негізі бірге отырып қап еді жаңа дегендей. Әй, Айгүлекке дауа жоқ. Осы Айгүлек осындайды айтады ғой деп ем. Мен айттым, мен киініп болдым ғой, со бұл кісі намаз оқып отыр екен. Мен айттым да, басқа рубашка киіңші, қазір бастайды десем, Айгүліктің өзі бастады ғой, как всегда. Диана ханым, негізі Айгүл ханым деп айтқан жоқпын ғой енді. Мен негізі розовый киіп отыр көп қой, өзі қабылдап тұр енді. Негізі күшті ғой енді, бір бірін жарастырып жетсе бақытты қылып жіберіп жатсақ бір адамдарды. Иә. Өткенде екеуі шыршаны безендіргеннен қорқып едік сол кезде. Екеуі ғана. Жоқ, тиіспеңдер, өзіміз не аламыз деп андай қылды. Қойыңыздаршы енді, әрбір нәрсені әзілге қалжыңға айналдырмай, енді солай сәйкестік болып қалды. Оны өздеріңіз де жақсы түсініп отырсыздар ғой? Сондықтан келейін деп жатқан үміткерлерді олай жолдарын байламай қойыңыздар, иә? Әзілдемей қойыңызшы. Яна ханым, маржанда отыр, бір светпен ештеңке жоқ. Жоқ, мен енді көйлектің светіне қарап айтып жатырмын, сіздер не ойлағандарыңызды қайдам. Енді Маржан ханымдікі қанығырақ қой түсі, ал Айгүл ханымдікі сіздікіне өте ұқсас. Диана ханым, ол кісі Маржанды айтқысы келіп жатыр да, бағынан бер қайта. Осы жерден тоқтатайық, иә. Әзіл жақсы, қалжың одан да жақсы, бірақ шымылдықтың жабылғаны қашан да жақсы ғой. Үміткердің таңдауы бүгін дәл қазір. Мен деңізші, Диана ханым, Жұлдыз айтады, сен кетші, саған босыншы. Мына жер кең отыратын деп тиісіп жатыр да маған. Кетші деп айтпаған шығар Жұлдыз. Иә, маған сөйтіп айтты кәдімгідей. Баршы ана сен кешінші деп. Сіздер ит пен мысық сияқтысыздар ғой. Жоқ. Қашан көрсем жарнамада да мұса тиісіп жатады, Жұлдыз бұртиып ренжіп жатады.
жұлдызбен мысамыз ғой. Біз өлен сөйлеп ойнайын деп отырмыз ғой енді. Кімге келді? Давай келіңізші. Сен саған келсінші, кейін отырайыншы дейді де ма? Жұлдыз. Бұл бір енді бұның астарында еш нәрсе жоқ па өзі? Жоға, просто мына жерде қайта-қайта мешать етіп отыр да, сөзбен тиіспей айтып бүйтіп. Сосын ар жаққа шығып біраз кейін отырайын деген ғой, өзімді еркін ұстап. Бір жағынан бақытын тауып қалар, бақытты болып кетесің деп отырмын. Иә. Мұсаның бақытты болғанын қалайды жұлдыз. Оның өзі жақсы бір енді сыйластықтың белгісі шығар. Мұса ар жаққа барып, мен кеңінен жайылып отырайын деп тұр ғой енді. Лайым солай болсын. Дәл қазір ортаға. Жұлдыз. Мұса енді я шынымен де әзілдеп әрбір сөзге тиісіп отыр, қалжыңдасып отыр. Сондықтан ортаға жұлдыз келіп осы жерде рахаттанып отырсыншы. Біреуге ор қазба өзің түсесің деген. Жоға, вообще күшті болды дегенім ғой. Ан жерден де кейін отыратын болдым. Значит, сен сыртына маған тілеп, ішіңде не құдай маған кесеген деп отқасың ғой сен, значит. Жоға, сіз кетсеңіз де жақсы. Главное, сіздің қасыңызда отырмайын дегенім ғой. Мен қайқа кетемін мен? Мына жаққа сіз шығасыз ба, мен шығамыз ба? Үміткер шақырайықшы. Сөйтейікші. Расымен де ит пен мысық айтып жатырмын ғой. Ал жұлдыз, эфирге дейін де Мұса мен сәл сөзге келіп қалған екенсіңдер. Оны да естіп жатырмыз. Бір қатысушылардан, иә, барлығын айтып берді, жеткізіп берді. Көрсетпей қояйын кім екенін. Иә, бірақ қазір бәрі нормаль. Неге тиісе береді саған Мұса, соны айтшы. Былай ғой, өз сөзімен тиісіп алады да, потом ответ қайтарса, көтере алмай қалады. И, как бы, адам көңіліне тиіп кете ма деген жоқ қой ол кісіде. Сол? Ол кісіде ондай жоқ. Ондай жоқ вообще. Ол кісі сізде бар ма ондай? Келетін үміткеріне обал деймін да, не болса да. Мен жаңағы мен тоқтайтын шығар деп ойлаған ғой сен. Уже атакаға шығып жатырсың ғой сен. Тоқтадым, все. Болды, Диана ханым, бір халі апарып беріңізші. Кешірім сұрайыншы, жарайды. Оң қолыңмен. Бісміллә. Иә. Бақыт болып кетші осы халімен. Сізге де жұғысты болсын. Деп отырып алғанмын. Бұдан кейін ұрыспай ақ қояйықшы, өтініш, иә. Болды. Бастамасаңыз болды. Мұсаға ризамын ғой, өзі тиісіп, қатысушыларға қалжыңдасып алады да, одан кейін түк болмағандай бақытты болшы дегендей. Мұса, сені білеміз ғой, қандай әзілге жақын екендігін. Жаңа ханым, өзі атакаға шығып отқан. Әй, жарайды. Үміткер дайын, жұлдыз. Мен де дайынмын. Сен де дайынсың ғой? Дайын. Енді Мұса бақытты болып кетші деп жатыр, шынымен де бақытты болшы. Бәлкім соңғы үміткерін шығар, иә? Ал үміткерді шақырайық, келіңіз. Бердақ. Сауғанстар ма? Қош келдіңіз. Иә, есіміңізді сұрасам. Есімім Данияр. Данияр мырза, жасыңыз? Жасым 29-да. 29-да. Қай жақтансыз? Өзім туған жерім Жамбыл облысы Меркіден боламын. Бірақ та осы 29 жыл осы Алматы қаласында өсіп, оқып. Сол. 29-дамын дедіңіз, немен айналысасыз? Жалпы осы автобөлшектер әлемінде жаңағы полиуретан дейді ғой, резиновый изделия, соны оптым сатамыз. Автобөлшектер әлемінде. Әлемі? Әлемі. Бүгін махаббат әлеміне келдіңіз, е? Иә. Ал неге жұлдыз? Енді шыны керек, алды мен сырт келбетін ұнатып қалдым. Барлығын айтатын сол енді жұлдызға келетін үміткерлер. Бірінші өзім жақынырақ танығым келді. Бір жағынан көздері ұнады. Сосын бір өздерінің бір сөздері бар еді, сақылды дей ма? Сол сөздері баурады, танысып көргім келді. Ау. Ассалаумағалейкум. Жөнде алмай жүрміз да негізі, сақылды деген сөз жоқ қой негізі қазақ әдебиетінде. Ұнататын адам да бар екен негізі. Диана ханым. Диана ханым. Ғашық болсаң адамның кемшілігі үлкен артықшылық болып кетеді екен ғой негізінде. Мұса, Мұса. Болды, мен мүлдем сөйлемей ақ қойшы. Мұса,
Кейген үміткерлер жақсылап күтіп алшы, мен танысым болады. Ассалаумағалейкум, бауырым. Уалейкум ассалам. Қош келдің. Рахмет. Сәттілік саған. Рахмет, бауырым. Рахмет, Ақтөре. Ал жұлдыз сұрақтарың болса? Данияр, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ең бірінші сұрағым, сіз ажыраспағансыз ба? Жоқ, мен үйленбегенмін, ажыраспағанмын, бала-шағам жоқ. Осы уақытқа дейін не себепті үйленбедіңіз? Өйткені почти 30-дасыз ғой. Шыны керек, осы уақытқа дейін не үшін үйленбедім? Өйткені өзім оқыдым шетелде. Оқып келгеннен кейін жұмыс жасадым. Енді басқа да әрекеттер жасап көрдім. Қызбен жүргенмін жалпы өзім. Енді өзім уақыт сол жерімде ойлаймын. Сондықтан екі жаққа кеттік. Сол. Енді жас келген сайын адам баласы таңдап кетеді екен шыны керек. Үйде неше ағайындысыз? Үйде екі ағайындымыз. Туған әпкем бар. Мен кішісімін үйде. Егер бәрі жақсы болып жатса, үйленіп жатқан жағдайда қайда тұрамыз? Енді шыны керек, менің жалпы өзімнің қалауым ата-анаммен тұру ғой әрине. Анамның қасында болу. Бірақ енді қанша дегенмен ата-анамыздың өздері шешеді деп ойлаймын. Енді айтып жатқан осы 2 ай бұрын бөлек шықсаң дұрыс болады деп. Ал сіз үйдің кенжесі боласыз ба? Иә. Yeah. Жұлдыз, сен бірақ менің білуімше болашақта ата-анамен тұруға қарсы емессің. Иә, yeah, қарсы емеспін. Керісінше мен соны қалаймын да. Және төркініне жылына бір рет қана баруға дайынсың. Иә, yeah, әрине. Солай дұрыс болады. Алатын қыз ғой. Данияр. Бұйырса. Енді ең басты шын ниетпен келдім. Танысып көргім келді. Маған да шын керек Диана ханым оңай емес. Әрине. Осы жаңағы келіп осында танысып дегенде ол өте қиын мен үшін. Өйткені мен де басымнан өткен жаңағы осы нәрселердің бәрі. Данияр, қараңызшы, жұлдызға осы уақытқа дейін біраз үміткерлер келді. Және көбі осы жерден жоқ деген жауапты естіп қайтты. Иә. Yeah. Сізде ондай қорқыныш болмады ма? Бәрібір бетімді қайтарып жібереді деген. Шынымды айтсам, қорқыныш болды, бірақ та қатты болған жоқ. Негізі ол ер адамға байланысты деп ойлаймын. Енді өзім де жас бала емеспін. Енді қанша дегенмен жұлдыз білемін ғой, 98 жылғы екен. Мен өзім бақыладым жұлдызды, қарадым, зерттедім, иә, толығымен. Енді бәрі маған байланысты деп ойлаймын. Сол. Жұлдыз бізде ерке. Анда-санда енді қырсығып қалатын тұстар болады. Сіздің мінезіңізде ондай жоқ па? Байқалмай ма? Енді мен өзім мінезімді айтсам, мен өзім андай бір спылчивый адаммын да жалпы. Бірақ та енді қыз балаға келген кезде, енді қыз балаға бүйтіп қатты қырсығып немесе бір ондай қасиетім жоқ. Енді білмеймін, басымнан өтіп кетті нәрсе ол. Өтіп кеткен нәрсе де ол. Баяғыда сол 23-21 жасымда болып кеткен. Шынайы ниетпен келдім деп отырсыз ғой. Демек, аз ғана уақыттың ішінде үйреніп кетуге дайынсыз түбегейлі. Иә, дайын. Керемет. Жақсы екен. Негізі ашуланған кезде, қатты ашуланғанда қол көтересіз бе? Қол көтеруге көзқарасыңыз қалай? Жоқ, қол көтермеймін мүлдем. Өйткені менің анам мені бала кезден тәрбиелеп келатқан сөздері бар еді. Балам қанша жерден қыз бала дұрыс түсінбесе, дұрыс жағынан түсіндір. Түсінбей жатса қол көтерудің қажет жоқ. Үйден шығып кет. Өз-өзіңе келгеннен кейін. Сосын қыз бала өз-өзіне келгеннен кейін ол өзі келіп кешірім сұрайды сенен деп айтатын. Дұрыс екен. Қызғаншақсыз ба? Қызғаншақпын. Бірақ та енді кез келген нәрсеге қызғана бермеймін. Қыз баласы өзі сол қызғаныш сезімді шығармаса, былай енді... Орнымен. Орнымен, иә. Жұлдыздың өзі де қызғаншақ. Иә, мен негізі қызғаншақпын. Қыз достарыңыз көп пе? Шыны керек, қыз достарым көп емес, бар араласатындар. Бірақ та мен өзім осы 29-ға келіп, қыз бен жігіттің арасындағы достыққа сенбеймін шыны керек. Айтпақшы, бір дүниені сұрайыншы, кеше жұлдызға гүл шоқтары келді. Иә. Yeah. Сіз емес пе? Иә, yeah, иә, yeah, мен жібергенмін, иә. Yeah. Неге бірінші гүл шоқтарын жіберіп, артынан өзіңіз келдіңіз? Сондай бір интрига жасағыңыз келді ме? Жоқ, интрига емес, мен кеше өзім кешік келдім. Кеше келу шығу керек болғанмын негізінде. Бірақ та менде өзімде бір бойымда бір сондай бір жаман қасиетім бар да, бір кешігіп жүрем, бір непунктуальный дейді ғой, вот сол сондай жаман бір қасиетім бар енді. Енді. Иә. Yeah. Кешегі гүл шоқтарына рахмет көп. Сол. Менде сұрақтарым бар еді. О, тамаша, yeah. Әрине қойсаңыз болады. Жұлдыз, енді бұйырса бәрі жақсы болып жатса, өзіңді бір жылдан кейін қалай елестетесің өзіңді? Бір жылға дейін? Бір жылдан кейін. Әрине, бірінші тұрмысқа шығып, отбасылы, ең бастысы отбасылы. Отбасылы адам ретінде елестетемін. Қандай мамандықты бітірдің жоғарғы орын? Дизайнер. Дизайнер. Қазір сол дизайнердің мамандығы? Жоқ, қазір кондитер болып. Кондитер болып. Жалпы былай кондитердан барлық нәрсені жасай аласың, біле аласың, да?
күшті, күшті. Сіз тәттіге қалайсыз? Тәттіге шын байтсам жақсы, бірақ та көп жей бермеймін. Кені бізде тәтті торттарды пісірмейін. Бұл атоса тәміз жемесе. Болашақта сен осы бір кәсібіңді ары қарай дөңгелетіп, дамытқын келе ме? Жеке бір, білмеймін, кафе ашып, кондитерлік ашып. Иә, бірақ именно бұл кәсіп емес, басқа бір кәсіп бойынша өзімнің жекесімді ашқым келеді. Әрине Алла қаласа, тұрмысқа шыққаннан кейін күйеуіммен бірігіп. Негізі мен өзім болашақ жарым жұмыс жасауына қарсы емеспін жалпы, бірақ та қандай жағдайда қарсы боламын? Жеке менің басыма бір сөздер келсе, менің ата-анама бір сөз келсе, болашақ қайын жұртыма сөз келсе, мен қарсы боламын жұмыс жасағанын. А былай жалпы бір дұрыс жағынан дұрыс жұмыс өз-өзіне жұмыс жасаса, мен қарсы емеспін. А бірақ та біреуге жұмыс жасау дегенге мен қарсымын. Дұрыс екен. Көз бар дегендей, басқа да жігіттер бар дегендей ғой. Сол? Шетелде оқыдым дедіңіз. Иә. Қай елде? Мен Қытайда оқыдым. 2006 жылы түсіп, 2010 жылы Шенчжен қаласына бітіргенмін. Мамандығым мұнай және газ. Өзім переводчик болып жұмыс жасағанмын осы батыс Қазақстанда. Сол? Енді көп жұмыс жасамадым, шыны керек. Өйткені уақытта білетін болсаңыздар, андай бір серый водород деген нәрсе бар да. Зиянды. Өте зиян. Содан көз мәселесі кішкене дұрыс болмай қалғаннан кейін тастауға тура келді. Ал Жұлдыз, қатысушыларға кезек берсе қалай қарайсың? Иә. Ұлбосын? Темірхан, мен қош келдіңіз, Данияр. Ұлбосыннан бастайық. Ұлбосын деді. Үлкен сыйлақ болсындар болады. Қош келдіңіз, Данияр. Есімдеріңіз. Сәлем, сәлем. Енді бізді Жұлдызды білесіз, жаңағыдай қанша жігітті жіберіп жатыр ғой, енді жақсы жігіттерді. Сол үшін жаңағыдай сіздің бетіңізді қайтарып ертең таныстықты тоқтатып жатса, сіз күресуге дайынсыз ба? Және де екінші рет келіп деген сияқты бердақты көрдіңіз ғой алдындағы. Енді мен жақсы ниетпен келдім, қайтармайды деген ойдамын. Ондай бір жаман информацияны басыма қабылдағым келмейді. Жоқ, вдруг деп айтқан ғой. Вдруг деген болмайды. Көреміз. Да или нет болады ғой. Жұлдыз, сен бағана, сен талаптарың 30 жасқа дейін, а? Иә. Жоқ, сен неге 29 жастағы үміткер келсе, осы уақытқа дейін неге үйленбедіңіз деген сұрақ қоясың, мен түсіне алмай отырмын да. Сен талаптарың, егер сондай сұрақтарың, сондай назың болса, талап қоймай қой бірінден. Екіншіден, ассалаумалейкум, саған айтатын нем бар да, бір совет деп айтайыншы. Жұлдыз бітер келген үміткерлерін мен ағам ретінде көрдім дейді да, өзінен үміткерлер, үлкен үміткерлер ағам ретінде көріп қалдым деп соған қайтарады. Сол мейлінше өзің уровеньдағындай или өзің соның уровеньіне түсіп па бір сөйлессең жақсы болып кететін сияқты. Өйткені өте образованный, андай грамотный адам келіп тұр да, Жұлдыз. Ендігі жол бір ағаң ретінде сразу сондай настрой ұстамай қабылдасаң деген. Темірлан бір отбасылық психолог ретінде Жұлдызды былай жаулап алу керек деп өзің ақыл кеңестерін айтып жатыр. Сондай болды да, осы уақытқан Диана хан біле білсеңіз, бер дақта солай кетті. Енді кезінде Мұсаға айтпадың ба осы барлық ақылды? Ол Мұса өйткені өз тура Жұлдыз сияқты адамға қарамайды. Темірлан сөзің аузында, бауырым, мен негізі мынақта бер дақта Мұсаны қосудың қажеті жоқ. Біріншіден. Жоқ, вообще в целом деген. Екіншіден қара, сен жаңа айтып жатсың ғой Жұлдызға, жаңағы неге ондай сұрақ қойдың депші, неге үйленбедің деп. Енді Алла Тағаланың маңдайға жазған болады, бауырым, біреуге ерте, біреуге кеш. Жоқ, сол сұрақты саған қойып тұр да, өзі ше 29 жасқа не істеп жүрдің деп қойып тұр да, сол мен түсінбей тұрмын да, не мақсатпен, егер сен талабыңда 30 жасқа дейін болса. Жоқ, енді әртүрлі жағдай болады ғой. Енді адамдар 29. Мысалы, сен қазір 22 десің ғой, иә? Сен үйленгің келіп, үйлене алмай қалдың. Может, ол кісіде де сондай жағдай болған шығар, мен білмеймін ғой, соны білгім келді. Жоқ, сен бір басқа не тонмен қойып тұрсың, не істеп жүрсің? Обычный тонмен қойдым. Темірлан, енді неге осы уақытқа дейін үйленбедіңіз деген сұрақ аса бір күрделі әрі орынсыз сұрақ емес сияқты. Неге өзіңіздің бір қызыңызбен тойға дейін бармадыңыз, не болып қалды, не кедергі? Бәлкім Данияр айтады, менің мінезім жаман, содан кейін мен тойға дейін бара алмадым, шыдамадым деген дүниелерді айтуы мүмкін ғой. Сондықтан әрбір сұрақ. Негізі мен нақты айтайыншы, кешірерсіз, мен нақты айтайын, не үшін үйленбегенім. Ол кезде кішкене жұмыс мәселесі қиындау болды. Қанша дегенмен мен өзім жеке ата-анамның басына бір қиындық тудырғым келген жоқ. Той жасап берші, үйтші, бүйтші деп бір сол бір сәтті сол жібергеннен кейін солай болып қалды негізінде. Бір сұрағым бар еді бір Жұлдызға бір. Сіздер отбасыда неше адамсыздар? Соны сұрағым келді қатты. Неше адамсыздар ма или ағайынды ма? Ағайындысыздар, жаңа ата-анаңыз. Ағам бар, атам, ой, атам емес. Папам, мамам. Ағам, жеңгем. Ағам, жеңгеңіз, иә.
Атаныңыз нешінші жылғы? Негізі бірақ туған жерлеріңіз сол түпкі тамыр Семей жақтан ба? Иә, Семей жақтан. 64-65 жылғы. Наймансыздар, аға? Иә. Диана ханым, сұрақ қойсам, Диана ханым, рұқсат па? Данияр, қош келдіңіз. Қош көрдік. Мүмкін, мож шатасып отырмын, бірақ сіз бір сұрағым қоймас, сіз қай уақыттан бастап жұлдызды қарап келе жатырсыз? Октябрьден бастап. Октябрьден бастап. Сонда сіз көп нәрсе білмейсіз, тек фотодан ғана қарап жүрдіңіз, иә? Көп нәрсе білмейсіз деген сұрағыңызды түсінбедім. Жоқ, енді қанша ағайынсың, бұл отбасы туралы қазір айтамын. Енді мен шынымды айтайын, эфирді күніге көре бермеймін да, бір кесілген-кесілген нелер болады ғой, соны көргеннен кейін мен өзім бақылап жүрдім. Енді октябрьден бері біраз уақыт өтті, бірақ менде де күдік болып тұр, как будто сізді біреу жіберген сияқты, білмеймін неге екенін ше. Енді ол күдік әрине сіздің ойыңыз ғой, ол сіздің пікіріңіз. Мен оны тыңдай біле аламын, қабылдай біле аламын. Бірақ та ол мен осында шынайы келгенімді мен жұлдыздың өзіне дәлелдесем болды. Сіздерге дәлелдеп андай-мындай уақыт жоқ менде. Диана ханым, сұрақ қойсам ба? Айгүлек, осы бір сұраққа өзің жауап берші. Даниярды кім жіберуі мүмкін? Енді маған қызық, соны зерттейікші. Зерттегенде, может, мен дұрыс емес шығар. Бердақ мүмкін қызғанып жіберіп отқан жоқ. Өзі ұнататын қызға үстінен үміткер жібереді. Енді өзі бетін қайтарғаннан кейін, может, қалай да болса, маған өзінің айтқаны бар да, маған ұнайды, негізі алғым келеді, алып қашсам да деген сияқты. Жулиан өзі де біледі ғой негізі. Сонымен ойыма білмеймін, сол ой келгеннен кейін. Сен кішкене логикалық ойлап көрші, Бердақты өзі алып қашам деп жүреді де, басқа жігіт жібереді ме? Басқа жігітпен жүріп кетпесе, может, таныстар шығар деп ойла. Енді ой ғой просто. Мен ойларымды негізі былай алысқа кетіп қалады екен. Ойыңыз өте қате екен. Диана ханым, айтып кетейінші. Диана ханым, Айгүлекті полностью қолдаймын, потому что алдындағы үміткер сары жігіт болды ғой. Сол Бердақтың танысы болып шықты ғой. Бердақ танысы болды. Содан сұрасып, араласқан. Ну, то есть, сұранып келдім дейді ғой, сұрап келдім дейді ғой. Сіздер бара-бара шеттеріңізден тергеуші болып бара жатырсыздар, иә? Жай сұрақ қойсаңдан бастап. Сұрақ қойсаңшы. Нұрсұлтан қазір ондай емес, бірақ сіздер қыздарға не болғанын білмеймін. Сұрақ қойсаңшы мен енді Жұлдызға. Жұлдыз қазір ғана айтып отыр, жігіт пен қыздың арасын дос болмайды деп. Егер барлығы жақсы болып кетсе, барлық жігіт достарыңды, например, ержан бар, жақсы араласасыңдар, екеулерің досыңдар, араларында ештеңе жоқ. Саған как сестренка ретінде қарайды, екеулерің, ну, уважительные отношения. Егер барлығы дұрыс болып кетсе, араласпайды. Қоясың ба? Жоқ, дос болғанда да субординация деген зат бар ғой. Біз онымен артық зат ештеңе істеп жатқан жоқпыз. Егер бәрі жақсы болып кетіп жатса, онда вообще үшеуміз дос боламыз ғой. Ну енді сенбеймін деп жатыр ғой. Жігіт пен қыздың арасында дос болмайды деп отыр ғой. Жоқ, былай да мен жауап берсем бола ма, өтініш? Сіздің есіміңіз қалай? Салтанат. Салтанат ханым, былай қараңыз, ара қатынаста жүрген кезде қыздың да достары болады, жігіттің де достары болады. Содан кейін уақыт келе-келе шаңырақ көтергеннен кейін жігіттің де қыз достары жоқ болып кетеді, және қыз баланың да достары жоқ болып кетеді. Болды. Және қысқа киюдің де мәселесі, мысалы да, ол жас па, кие берсін. Әрине, бірақ та үйленгеннен кейін оның бәрі қойылады деп ойлаймын. Ол любой адам баласында солай сияқты. А жұп болып жүргенде ше? Пожалуйста, өзіне жарасса, неге? Жоқ, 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 дос, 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 дос. А, достық па? Енді бәрі орнымен болу керек қой, енді таңертең кешке дейін бірге жүрмейді шығар енді. Санжар. Көреміз. Қош келдің бауырым. Вкусың жақсы екен. Қолыңдағы вообще жақсы екен. Мен басында тауық деп ойлап қалдым. Потом алыстан көрмеймін ғой. Потом көзіме басқа нәрсе елестеді. Тауық? Иә, окрасочка ма, сондай болып көрінді алыстан. Жоқ, жоқ бауырым, ренжіме, мен алыстан көрмеймін, иә. Тауыққа ұқсады. Бүгін сіздерге не болған? Айгүлек бар, Салтанат, Санжар жүр. Біреу тауық деді, біреу жіберді деді, масқара. Жоқ, жоқ, алыстан енді ондай болады ғой. Не? Тауық болса сұрап жейін деп едің. Не, ойлап тұр, тауық жегісі келіп отыр ма, как раз. Сол мен солай ойлап қалдым. Данияр, келесі жолы тауық әкеп берші Санжарға. Не ғой? Хорошо, әкеп берем. Диана ханым, рұқсат па? Айгүл ханым. Жоқ, менде сұрағым бар негізі. Сұрағың? Иә, сұрақ қой негізі. Мен соны сұрайды деп ойладым ғой. Оған емес, ол өзі біледі ғой. Не ғой? Қалың мал жағынан сен қалай қарайсың? Бізде Жұлдыз өзі айтады ғой, біз менің қалың малым 2 миллион деп, сен оған қалай қарайсың? Иә, бұл бар еді бізде жарнама, жарнамадан кейін шымылдығымыз ашылады, Жұлдыздың қалың малын тағы ұзақ талқылап кететін сияқтымыз, сондықтан дәл қазір шағын үзіліс. Жарнама
Жаңадан оралдық, Еуразия бірінші арнасында қосылайық жобасы жаңа жылдың қарсаңында, бірақ біз демалмаймыз. Соңына дейін сіздермен жылдың соңғы күніне дейін бірге боламыз. Ал дәл қазір бізде белгі. Әсел ханымда көркем. Ортада жұлдыз, жұлдызды таңдап келген үміткер Данияр. Сұрақтар қойылып жатыр, түрлі пікірлер айтылып жатыр. Жұлдыз, бәлкім шымылдықты ашатын сәт. Әлде сұрақтарың бар ма? Ашқаннан кейін сұрақ қой. Ал, шымылдығымыз ашылсын. Жанымды тербеші, is you baby. Қасымнан кетпеші, love you baby. Сөзіме тек сенші, I love you baby. Бағымсың берілген, I need you baby. Болсы тек менімен, I love you baby. Let me love you baby. Шымылдығымыз ашылды. Бұл не? Ішінде тәттілер ғой, естіген едім, тәттілер жақсы көремін, анау-мынау дегеннен кейін. Рахмет. Иә, бізде шынымен де жұлдыз тәттіге қатты жақын, құмар деп айтса да болады, иә? Иә. Бірақ түріңіз таныс болып тұр. Шынымен. Түрім таныс болып тұр ма? Енді қазақ болғаннан кейін ұқсаймыз ғой бәріміз бір-бірімізге. Енді негізі айта кететін нәрсе, сен мен танысқаныма болса өмірде көргеніме қуаныштымын. Енді қанша деген мен эфирге қарағанда өмірде әдемірек екенсің. Ой, рахмет. Енді бір бала кезде бір айтқан бір сөздеріміз бар еді ғой, қайта-қайта айтатын. Сағаттарымыздың тілі тоқтаса да, екеуміздің жүрегіміздің мәні ешқашан тоқтамасын. Ұялып қалдым ғой. Ұялып қалды біздің жұлдыз. Жалпы адамдарға көзқарасың қалай, қандай қасиеттерді бағалайсың, қандай адамның бойынан ұнатпайсың? Мен ер адамның басынан ұнатпайтыным өзің көп мақтағанды. Мен болады ғой. Сондай адамдарды шынымен ұнатпаймын да. Кешір саған емес, бірақ. Жоқ, болады ғой. Кеш, Яна ханым былай дейді да, мен мақтанбаймын ғой. Иә, қарапайым ғой. Сол ғой. Қарапайымдылықты айтамын ғой. Ақтөреден үйреніңіздер қарапайым болуды. Мақтанбаймын мен. Сосын жұлдызға сұрақ қойып кетейінші. Жұлдыз, сен мынандай жігіттер бар ғой, негізі қыздарда көп. Андай жігіт сияқты болса ғой деп теңестіресің ба жігіттерді? Мысалы? Мысалы. Ана андай болғанда ғой, мынандай болғанда, ана бала сияқты болғанда ғой деген сияқты. Жоқ, маған басы бойы менен ұзын болу керек. Бойың неше? 1.67. Тұрсақ болады ма? Болады? Болады ма? Болады. Болады. Бірінші кезеңнен өттік, әрі қарай Ержан, сенің сұрағың болса? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жұлдыз, түрің таныс дейді, маған да таныс болып тұрсың бауырым. Жалпы, бұрынғы қатысушы болғасың ба, әлі үміткер ма, нақтылап айтып бере аласың ба? Мен жота көргенмін сенші. Иә, осы 2 жыл бұрын қатысушы болғанмын. Бәлкім содан кейін де таныс шығар. Жалпы, Жана ханым, осы түсінбеймін да. Бірінен кейін бір бұрынғылардың бірінші сезон, екінші сезон, үшінші сезон қатарынан жұлдызға келіп жатыр да. Сендер бәрің бір чат ашып алып, қазақ деп келіп жатқан жоқсыңдар ма? Жоқ, бізге де сырт көзге түсіп білінеді да. Сендер подряд келесіңдер. Мысалы, біреу келді, одан кейін сен кім? Бердақ келді, Бердақ деген, Жандәулет келді, Жандәулеттен кейін сен келіп тұрсың. Ержан, сен өзің айтқан сөздер бар ғой, өнер адамында любой адам мұнда құқылы келуге, үміткер ғой, өз бақын табуға құқылы деп. Значит, олар да құқылы келіп жатыр, ұнатқан. Не болған? Мен неге қойып жатырмын да? Жалпы, сіздер бір-біріңізге. Жоқ, Бердақпен бірге отырып кем, екеуі жан подружка емес шығар бәрі. Жұтта бір беймаз бала екен. Қоя тұршы, інім. Не ғой? Сіздер мысалы араласасыздар ма Бердақпен, Жандәулетпен былай? Жоқ, араласпаймын мүлде. Араласқасыздар бірақ? Ну, бір проектте отырғаннан кейін араластық, одан кейін 2 жыл өтіп кетті ғой арада, одан кейін көрген жоқпын оларды, естіген жоқпын. Білмеймін. Енді көрсек, сәлемін үзу. Маған білмеймін, бір басқаша көріп тұрады. Енді былай, Ержан, былай да, енді ол сенің ойың ғой. Жалпы мен сенің ойыңа жауап бергім келетін болсам, енді мен басқаларға жауап бере алмаймын. Жаңа сен атап өткен аттарды да, маған дейінгі келген адамдарға мен олар жайлы ешнәрсе айта алмаймын. Жақсы да, жақсы да, жаман жағын айта алмаймын. Маған дейін, мен екеуміз танысып жатырмыз ғой, маған дейін болған бүткіл әңгіме,
болған таныстықтар маған қызық емес. Шынымды айтайын. Маған қазіргі сәт қызық, болашағым қызық. Бізге қызық болып тұр да? Бізге. Енді саған қызық болса... Аман, бірдек, бәкөліне қызық болып тұр. Бәрі қадірет кересіңдер да? Сен маған сенбей отырсың ба сонда? Жоқ, сенбей отырмын. Я сенбей отырмын мен. Келген жоқ, мен жұлдызға дәлелдейін болды. Жоқ, жұлдызға дәлелде. Жұлдыз, және сен айтқаның бар еді, кеше ғана. Саған қандай үміткер керек, мынандай мындай дегенде, осы қосы қатысу, баяғы қатысушылар кемесе екен деген сөзің болды да? Сол сөзің қалай, мысалы, сен ол жүй, сенбейсің боларға, әлі қалай? Я мен негізі болады ғой, сырттан мен танымайтын, мен көрмеген адам келсе екен деген негізінде. Бірақ шынмен мен де оланып қалам, бұрынғы қатысушылар, прям бірінен кейін бір келіп атқанға оланып қалады екесің да? Солай, сол мағынада. Менің ойымша жұлдыз әрбір адамның сөзіне емес, әрекетке қараған дұрыс деп ойлаймын. Да, оны болашақта көре жатамыз. Көреміз. Және Данияр, бір сұрақ қойсам болма, сен соңғы ара қатынасың қашан болған? Серьезный дейді ғой, ара қатынасым 2015 жылы болған. Дина деген қызбен болды, ау? Дина деген қызбен болды, жо, Дина. Жо, сен қатысушы болып жүрген кезде Дина деген бір қызбен жақсы бір махаббат құрып, бәріміз куәгер болдық та семьямызбен. Соны айтып жатқаным ғой, сонымен қалай тоқтады, не себепті болды мысалы? Енді ол жерде таныстық, енді біз түсіндік бір-бірімізге лайық емес екенімізді, болды. Жасы, қалай жағынан, мысалы сон жұлдызда білсін дегенім ғой, сенің мінезің жағынан ба, о қыздың ба, бір не туып? Енді құрдас болғаннан кейін шығар. А, саған жас мәселесі? Иә, мен уақыт келе түсіндім, менің жарым менен кіші болған дұрыс деп ойлаймын. Әсел ханым. Данияр, қош келдіңіз. Сіз өзіне өте сенімдісіз, иә? Жұлдызға көп жігіттер келді, сенімді жүрегін баурап алам деген мысалы, иә? Мысалы, сіз кездесіп көреміз, жаман айтпай жақсы жоқ, айтып жіберейін просто. Если жұлдыз сізге айтса, сіз мен адам емессіз, мен сізді аға ретінде көремін, и сізді жіберсе, сіз до конца күресесіз ба, или кете саласыз ба? Не істейсіз сол кезде? Мен до конца күресуге тырысамын. Если ол сізге айтса, жоқ, мен сізге аға ретінде қараймын. Жаңа ғана осы сұрақ болған, осының алдында жаңа ұлболсын ханым қойған, мен айтқам, если деген сөз болмайды бұл өмірде. Аланы жазған болады. Мысалы, иә, жарайды, басқа сұрақ қойын. Мысалы, жұлдыз, жігіттерге звондамаймын, вообще звондамаймын дейді. Мысалы, сіздерде бәрі жақсы болып кетсе, осы да сұрақ болды ма не? Если болған жоқ па, неге айтып отырсыз? Енді мысалы, сіз оған күніне звондап тұрасыз, енді қал жағдайын біліп тұрасыз. Но ол, например, сообщение даже жазса да, сіз оған ол сізге жауап бермейді, или жауап берсе де 7 сағаттан кейін жауап береді екен. 7-8 или қалай болды? Мысалы, алдындағы ситуация ғой. И мысалы, ол сізге мүлдем звондамайды. Сонда сіз оған қалай қарайсыз? Ренжіп қаласыз ба? Жо, мен жалпы қыз балаға ренжімеймін, ер адамға ренжіген жараспайды деп ойлаймын біріншіден. Екіншіден, мен айтып отырсыз ғой, жазасың ба деп. Мен жазғанша звондай саламын. Мен өзім ұнатпаймын жаңа жазғанда не қылғанын. Енді жаңа ерке деп жатыр ғой, әрине ерке, жасы кіші мысалы, 21-десіз ғой, 22-де. Енді мен де 22 жасымда да бұзық болдым, тентек болдым, ерке болдым, мен де үйдің еркесімін. Енді уақыт келе, жасы келген сайын, ол оның бәрі өзі қойылатын сияқты деп ойлаймын. Негізінде. Жаңа ханым, негізі жарнамаға дейін менің сұрағым қалып кетіп еді, жауапсыз. Қалың мал мәселесі. Иә, бізде қашып кетем бе деп едім. Болмады. Иә, жұлдыз өзі шешеді екен. 2 миллион дейді. Сіздің көз қарасыңыз бойынша оны кім шешу керек? Әлде қыздың айтқаны болу керек пе? Әлде сізде басқаша подход бар ма? 2 миллион. Иә, былай ғой. Негізі адам қатты бір-біріне ғашық болса, ол жерде не то, что 2 миллион, 10 миллионға дейін беруге болады. Негізі қалым алды ше. Ол ең бастысы деп ойламаймын. Шыны керек ол жаңа қалым алды ең басты нәрсе емес. Шыны керек. Ең басты біз бір-бірімізге шынайы сөйлессек, шынайы танысақ, бәрін жаңағы басынан бастап айтады ғой, таныстық барысында адамдар қалай шынайы араласа келе, бәрі жақсы болады. Ал танысып, басына бір адам өтірік айтып қалды ма, болды ол уже соңында қате болады. Жұлдыз, рейді түсіп тұр екен, өзіңнен сұрайын, еш сол 2 миллион жайлы саған не деп жатыр? Иә, қызым, дұрыс, қалың мал 2 миллион болады, төмен одан болмайды, қабылдамаймыз деп жатыр ма, әлде қалай? Жоқ, негізі олар никогда айтпаған, сенің қалың малың осынша деп. Оны мен примерно деп сұрағаннан кейін примерно солай болады деп өзім айта салғанмын. Ойыңды өзгерткен жоқсың? Жоқ, өзгерткен жоқпын пока что. Ну, берем деп тұр ғой. Жоқ, мен үшін ол проблема емес. Сен кетейін деп тұрсың? Жоқ. А, еще айтайыншы, мен 2 миллион берген адам бәріне шыға берем деген сөз емес. Егер де мен жақсы көріп жатсам, мейлінше менің болашақ жарым
қалың малым 2 миллион, ну, минимум деп сөйтіп айтқан, негізінде. Жоқ, Жұлдыз, енді сен көтері бастаң болады. Жұлдыз, саған 10 миллион деді ғой, сапқын көтерілсін. Бүгіннен бастап 10 миллион болсын. Айсан болды. Ой, молодец. Яна ханым, рұқсат па? Айгүл ханым. Қош келдіңіз, Данияр. Әр адамның өз талабы бар ғой. Талаптарыңыз қандай болашақта әйеліңізге? Қандай талап? Болашақта талаптарым жалпы қарапайым болса, ең басты қанша жерден болашақта байып жатсақ та, ең бірінші адамгершілік қасиеті кетпесе, сосын жаңағы байларға тең емесе, андай бір болады ғой, өз қатарлы, сол жаңағы өзінен төмен адамдарға қарап, біз шүкір екенбіз ғой, Аллаға шүкір, бәрі жақсы деген бір ата-анамды құрметтесе болды. Мен де өзім барынша дайынмын, жалпы былай өзімнің жарымның болашақ ата-анасына көмектесуге, конечно. Ол проблема емес. Екі таяқтың ұшы болады ғой, екі жақта. Екеуі бір-біріне қалай қарым-қатынас жасайды, бәрі әдемі болады деп ойлаймын негізі. Қош келдіңіз. Сұрақ қой кетсем болады ма? Мөлдір. Сіз енді жаңа айта кеттіңіз ғой, көз болады, егер де жұмыс істесе деп, жеке кәсібі болса жақсы деп, енді жеке кәсіп болса да енді по-любому, енді ол жерде жігіттер де болуы мүмкін деген сияқты ғой. Сонда сіз өте бір қызғаншақ, үйде отырғыз қойғысы келетін адамға ұқсап тұрсыз да? Сіздің ойыңызша солай болу керек па? Жоқ, негізі қыз баласы былай ғой, әрбір адамның өзінің арманы бар. Мысалы, мысалы сіздерде отырған Жұлдыз болсын, мен болайын, бәріміздің бір арманымыз бар, ол өзіміздің бақытымызды табу. Дұрыс қой? Енді бақытын тапқаннан кейін, сен үйленгенге дейін, сенің жаңағы жарың айту мүмкін ғой. Мысалы, менде бір арманым болған, мен оқығанмын, мысалы, менің ата-анам қаншама маған ақша жаратты, мысалы, оқытты, тоқытты, мен келемін де сразу үйде отырамын деген, ол кішкене, ну, қателеу сияқты деп ойлаймын да. Енді мен өзім Алматыда өскеннен кейін кішкене енді бәрі дұрыс жағынан болған қалаймын. Мен енді былай ол үйде отырғызып қою деген менде ондай жоқ. Наоборот, әйел адам наоборот жұмыс жасаса ол дұрыс сияқты деп ойлаймын. Өзіңіз айта кеттіңіз ғой, көз болады деп. Сонда енді көз болады ол былай ғой. Жоқ, ол қыз балаға байланысты негізі бар ғой. Жігіттер қарайды, по-любому қарайды. Қандай қыз жақсы болсын, әдемі болсын, жаман болсын, ер адам ол көзбен в любом случае қарайды қызға ше. Бірақ ол бәрі қыз балаға байланысты. Қыз қала өзін көрсетеді, солай болады. Қысқа кигеннің бәрі жаман емес. Ұзын кигеннің бәрі иманды емес, соны жаттап алыңыздар. Яна хан, мен қоя кетсем бола ма? Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Бәрі күшті болып тұр, керемет сөйлеп жатсың. Бәрі идеальный болып тұр. Шынайы өмірде де солай болғанын шын жүректен тілектеспін. Енді қазір мен Жұлдызға сұрақ қояйын деп отырмын да, Яна хан. Қазір көбісі айтып қалуы мүмкін. Постоянно қорғайсың, қазір не үшін үйтіп жатсың деген сияқты да. Енді мен мынандаймын ғой, бір қалыпты бір адамды қорғап жүр, бір адамның сөзін сөйлемеймін. Қалай бар, солай айтамын. Сіз мықтысыз ғой, Нұреке. Жоқ, мықтылықта емес, Жана ханым. Шындықтың оңын ішпесек, шындықтың шырлаймыз ғой. Жұлдыз, саған тікелей сұрақ. Сен үмітке үркітуге толық дайынсың ба? Отырмын ғой енді. Не үшін қойып жатырмын? Не үшін қойдым бұл сұрақты, Жана ханым? Не үшін? Жұлдызбен әлгі бір сөйлесіп қалғанда, не да планка қойып қойғанда бір үміткерге. Сол үміткерге келген үміткерлерді салыстырып жатыр да, сол үміткерлермен. Алғашқы үміткерімен. Алғашқы үміткерімен, сондай асқатпен. Енді мен келіп жатқан үміткерлерге шынын айтсам, жаным ашып жатыр да, бәрі гүлін де әкеліп жатыр, тәттісін де әкеліп жатыр, істеп жатыр, не істеп жатыр. Бірақ бәрібір асқатында не жете алмай жатыр да, асқат действительно басқаша. Көзқарасы да, істеген тірліктері де басқаша болды жігіттің. И Жұлдыз, мен өзіне тікелей сұрақта, сенде асқатта ойың бар ма? Жоқ, мен Асхат туралы. Асхатты қайдан шығардың вообще? Неге үйтіп айтып жатырмын, Жана ханым? Ана күні Бика история түсіріп жүргенде сұрап қалдым да, дік еткізіп, кешір енді, бірақ айтамын. Кешіремін, айтшы. Андай, Асхат келсе не істейсің дедің да? Сен Фатамен келсін дедің, ауыз шықты ба сұрауды? Жоқ, бәрі сұрап жатыр да, Асхат үшінші рет келсе не деп. Онда үшінші рет келсе точно тұрмысқа шығып кететін шығармын сол кісіге дедім. Примерно солай айттым, себебі ол кісі бірінші рет келді, екінші рет келді, жұп болдық, үшінші рет келсе енді тұрмысқа шығып кететін шығармын деп бір әзіл ретінде айтылған. Негізі былай, ол әзіл ретінде болмаған не дүние еді негізі. Былай шындыққа келгенде сенің кішігірім болсын ойың бар ғой Асхатқа былай айтқан? Жоқ, мүлдем жоқ. Сөйлесіп жүрген жоқсыздар ғой? Мүлдем сөйлесіп жүрген жоқпыз. Даже мен ол кісіні білмеймін қайда екенін, не істеп жүргенін. Егер ойым болса, егер сол бетінде қалсам, мен сол кезде таныстықты тоқтатпас едім. Сол беті жұп болып жүруші едім. Сен сол таныстықты тоқтатқан үшін сәл өкініп жүрген сияқтысың да, тоқтатқан үшін сәл топ етіп.
Негіз айта кетейінші боламын, Нұрсұлтан, ассалаумағалейкум. Енді ол жабылған қазан бетін ашуының не қажеті бар? Енді бауыр, не үшін айтып атырым? Қазір сен де бір күн кездесесің, екі күн кездесесің, үшіншінде ағам ретінде көрдім деп кетесің, тағы да біреуге. Кетесің болғанда сен үйтіп уверен айтпай қойсай, кетем ба, кетпейім ба, сен оны білмейсің ғой бауырым. Иә, шын жүректен тілектесің, бірақ қара жүрегінде адам бар болып тұрған саған айтып атырым да, сен де білсін соны деген сияқты әңгіме де. Асхат жоқ. Асхат жоқ деді ғой енді. Осымен нүктесі болсын. Және Даниярға қарасақ, расымен де Нұрсұлтан айтпақшы, әрбір жауабы сақадай сай, барлығына керемет жауап беріп жатыр. Бұл енді қатысушы болғанның есебінен бе екенін кім біледі? Барлығы лайым солай болсын, алдағы уақытта басқа бір арада қитұрқы әрекеттер шықпасын ортаға дегім келеді. Өйткені жұлдыздың көңілін әбден қалдырған адамдар да болды. Енді қайталанбасын ондай жағдай. Және жұлдыз сырласу бөлмесіне барып, Даниярды жақынырақ тануға қалай қарайсың? Е, жақсы. Мұнда сіздерді шығарып салайық.